Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі бейнеміз куркума мен балдың ерекше алтын қоспасы жайлы болмақ. Бұл жанама әсерлері жоқ, және ағзаға аса пайдалы өнім. Ол ішкі жүйелердің жұмысын қалыпқа келтіруге, тонусты арттыруға, қуат пен өнімділікті қалпына келтіруге көмектеседі. Егер сіз қоспа туралы көбірек білгіңіз келсе, онда роликті соңына дейін қараңыз. Содан кейін біз сіздермен екі компоненттің пайдалы қасиеттерімен, пайдалы рецепттерімен және осы қоспаның маңызды қарсы көрсетілімдерімен бөлісетін боламыз. Халықтық медицинада куркума мен балдың қоспасы өте танымал, өйткені ол қабынуға қарсы күшті әсер етеді. Куркуманың пайдалы қасиеттері. Куркума немесе алтын дәмдеуіш. Бұл тағамға дәмді қоспа ғана емес, сонымен қатар көптеген пайдалы және емдік қасиеттерге ие. Егер сіз гүлді 40 қабатты дайындаған кезде куркума қоссаңыз, онда бұл дәмді тағам простата ісігінен қорғаушы болады. Кейбір зерттеулерде бұл дәмдеуіштің Альцгеймер ауруының даму қаупін алдын алады делінеді. Куркума тері проблемаларын жақсы шешеді. Бұл артық майды кетіруге өте тиімді. Ежелгі Үндістанның дәрігерлері бұл дәмдеуішті денені тазарту үшін кеңінен қолданған. Куркума өт айдағыш және детоксикациялық қасиеттерге ие. Ол өте бай витаминдік құрамға ие. 100 грамм құрғақ дәмдеуіште B6 витаминінің тәуліктік мөлшерінің 90% және С, ПП, Е, B1, B2, К витаминдерінің шамамен 20% және B9 витаминінің тәуліктік мөлшерінің 10% бар. Сонымен қатар бұл дәмдеуіште минералдардың бай құрамы бар. Магний, калий, кальций, марганец, мыс және темір. Куркума тіпті антибиотиктерді де алмастыра алады. Оның құрамында куркумин сияқты зат бар. Бұл өте күшті антиоксидант. Ол қабынуға қарсы және бактерияға қарсы күшті әсерге ие. Ал дәріханадағы синтетикалық препараттардан айырмашылығы, бұл дәмдеуіш асқазан мен ішекке теріс әсер етпейді. Сонымен қатар осы дәмдеуішті емдік мақсатта қолданған кезде ішек флорасын қалыпқа келтіруге болады. Сондай-ақ ол тек зақымдануға ғана емес, бүкіл денеге оң әсер етеді. Куркумин табиғи қартаюды тежейді, тері мен шаштың күйін жақсартады, тырнақ тақтайшаларын нығайтады, зат денені сау және күшті етеді, созылмалы шаршаудан арылтады және стреске төзімді етеді. Балдың емдік қасиеттері. Бал адам ағзасының зиянды вирустар мен бактерияларға иммундық реакциясын күшейтеді, қорғанысты белсендіреді және патогендік микрофлорамен күресуге көмектеседі. Ол табиғи антисептик ретінде күшті қабынуға қарсы әсер етеді. Инфекцияның дамуына жол бермейді, аурудың таралуын тежейді. Бұл әртүрлі жаралардың жазылуын тездетеді, ас қорытуды жақсартады, ішек микрофлорасын реттейді. Өнімді асқазан жарасын, тамақ ауруын, стоматитті, фарингитті емдеу үшін қолдануға болады. Оның құрамында пайдалы Б дәрумендері, микроэлементтер, эфир майлары бар. Олар денсаулыққа өте пайдалы. Бал табиғи сұлулықты қолдайды, терінің, тырнақтың және шаштың күйін, сонымен қатар бүкіл денені жақсартады және қартаюды тежейді. Өнім әртүрлі қабыну процестерімен тиімді күресуге көмектеседі. Бал мен куркума қосындысының пайдасы қандай? Халықтық медицинада екі компоненттің мұндай қоспасы алтын бал деп аталады. Бал мен куркума қосылған кезде ең күшті табиғи антибиотикке айналады. Бұл өнімдер вирусқа қарсы және бактерияға қарсы антибиотикалық қасиеттерге ие. Алтын қоспа қарт жастағы адамдарға белсенділікті арттырады және денсаулықты нығайтады. Созылмалы аурулардың белгілерінен арылуға көмектеседі. Алтын қоспа әсіресе артроз және артриттан буындарды емдеуде жақсы. Қоспаны ақылға қонымды мөлшерде қолдану қажет. Емдеу курсы әдетте 3-4 апта. Кейін үзіліс жасау ұсынылады. Содан кейін емдеуді қайта бастауға болады. Егер жағымсыз әсерлер пайда болып жатса, онда өнімді қабылдау тоқтатылады. Кешенді алтын қоспаны қалай дайындауға болады? 3 ас қасық куркума ұнтағы мен 300 мл табиғи ара балын алып, бұл ингредиенттерді шыны ыдыста араластырыңыз. Кейін тоңазытқышта сақтау керек. Сонымен бірге қосымша ингредиенттерді 2 шай қасық табиғи алма сірке суы, қара бұрыш немесе чили, лимон немесе апельсин қабығын қосуға болады. Оларды қалай дұрыс қолдануға болады?
тумау және суық тию белгілері кезінде жарты шай қасық алтын қоспаны қабылдау қажет. Қоспаны аурудың алғашқы күндерінде әр 2 сағат сайын қолдану ұсынылады. Жақсару сезімі пайда болған кезде өнімді күніне 3-4 рет қабылдаңыз. Денені жалпы нығайту, созылмалы шаршауды жеңілдету, энергия мен зарядтау және өнімділікті арттыру үшін қоспаны 1 ай бойы күніне 2-3 рет қабылдау қажет. Содан кейін 2 апта үзіліс жасап қабылдауды жалғастырыңыз. Асқазанның, буындардың, ішкі ағзалардың проблемалары үшін қоспаны 2-3 рет жарты шай қасықтан ішіңіз. Емдеу курсы кемінде 3 апта. Егер қоспаның дәмі тым қантты болып көрінсе, оны аз мөлшерде суда сұйылтуға рұқсат етіледі. Жүйке жүйесінің жағдайын жақсарту үшін жарты шай қасық дайын өнімді жылы сиыр сүтімен немесе шөп шайымен ішу керек. Ал суық тию мен тамақ ауруын емдеу үшін әр 2 сағат сайын жарты шай қасық қоспаны қабылдау керек. Бірақ қоспаны бірден жұтып қоймай, баяу сіңіру маңызды. Емдеудің екінші күнінде дәл осы дозаны сағат сайын қабылдау ұсынылады. Үшінші күні таңертең және кешке 2 дозамен шектелген жөн. Қоспа рецептісі. Бауыр проблемалары кезінде қоспа бауырды токсиндер мен шлактардан және басқа да зиянды заттардан тиімді тазартады. Бұл бауыр ферменттерінің жұмысын жақсартады және аурудың даму ықтималдығын азайтады. Ол үшін келесі рецепті қолдануға болады. Бірінші, куркума пастасы. 1 стакан қайнаған суға 2 ас қасық куркума қосып, 15 минут қайнатыңыз. Ыдысты оттан алыңыз да сұйықтықты суытыңыз. Содан кейін 1 стакан жылы сиыр сүтіне 1 шай қасық салқындатылған қоспаны және ара балын қосыңыз. Қоспаны араластырыңыз. Дайын өнімді таңертен аш қарынға ішу керек. 2. Куркума мен балдан жасалған дәмді шай. Оны дайындау үшін таза судың кішкене шайнегін қайнату керек. Соның ішіне 1 шай қасықтан куркума ұнтағын, корица, ұнтақталған зімбір және 1 шымшым қара бұрыш қосыңыз. Қоспаны араластырыңыз. Кейін контейнерді оттан алыңыз, сүлгімен жабыңыз және қайнаған қоспаны 20 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін ғана 1 қасық сұйық бал қосуға болады. Тәуліктің кез келген уақытында күніне 2 рет шай ішу ұсынылады. Курс 12 күн. Буын ауруларына арналған рецепттер. 1. Компресстер. Егер буындарда өткір ауырсыну болмаса, ауырсынуды толығымен жою үшін компресстер қолдануға болады. Компресс пленкамен жабылып, түні бойы сүлгімен қалдырылуы керек. 2. Емдік жақпа. 1 ас қасық куркума мен балды араластырыңыз. Орташа сарымсақ түйірін қосыңыз. Сарымсақты алдын ала ұсақтаңыз. Барлық ингредиенттерді араластырыңыз. Алынған жақпаны зақымдалған буындарға таңертең және кешке 15 күн бойы қолданылу керек. Гипертония кезінде 1 шай қасық куркума ұнтағын, табиғи балды, 1 ас қасық көкнар тұқымын, зығыр тұқымын және күнжіт тұқымын дайындаңыз. Барлық ингредиенттерді блендерге салып, тегіс болғанша араластырыңыз. Алынған қоспадан кішкене домалақ шарлар жасаңыз. Оларды тоңазытқышқа бірнеше сағатқа жіберу керек. Дайын шарларды күні бойы тұтыну керек және артынша бір уақытта жеткілікті мөлшерде су ішу керек. Ал гипертонияның алғашқы дамуы кезеңдерінде күніне осындай шардың біреуін жеу жеткілікті. Суық тиюге арналған рецепттер. 1. Сүттен жасалған коктейль. 2 кесе сүтті қайнағанға дейін қыздырыңыз. Оған кезекпен 1 шай қасық куркума, 1 ас қасық бал, жарты шай қасық корица мен қара бұрыш қосып қоспаны мұқият араластырыңыз. Артынша 50 градусқа дейін салқындаған кезде оған бал қосып жақсылап араластырыңыз және ішіңіз. Ыстық сусынға балды бірден қосуға болмайды, өйткені термиялық өңдеу кезінде бал өзінің пайдалы қасиеттерін жоғалтып алады. 2. Құрғақ жөтелге қарсы. Алынған массаның 2-ден 1-іне қатынасында бал мен куркуманы араластыру керек. Бұршақ мөлшеріндегі кішкене шарларды немесе жалпақ шелпек жасау керек. Оларды күні бойы бірнеше рет сору қажет. Мұндай шарларды тоңазытқышта сақтау керек және толық қалпына келгенше күн сайын тұтыну қажет. Емдеу курсы 10 күн. Мұндай өнім құрғақ жөтелден жақсы көмектеседі. Иммунитетті нығайту үшін күн сайын қайнаған суға куркума қосылған бал суын қабылдау ұсынылады. 1 литр суға 20 грамм бал, 5 граммға дейін куркума қосыңыз және 1 үгітілген зімбір тамырын қосып, сусынды күн сайын таңертең аш қарынға 1 стаканнан ішіп отырыңыз. Тамақ ауруы кезінде
Bir şay kaşıktan kurkuma, tabiğî bal men tuzdu kosıñız. Bir stakan kaynağan su quıyıp, qospanı aralastıru kerek. Bol önümmen kününe 3 ret muqiyat tamaqtı şayu kerek. Eger auru bastapkı satısında bolsa, onu her 2 saat sayın şayu kerek. Anemiya kezinde şay kaşıktıñ 4'ten 1 kurkuma ıntağın bal men aralastırıñız. Qospanı taŋerten aş qarınğa jeñiz. Önüm deneni kündelikti temirmen kamtamasız ete aladı. Bir neşe kündük terapiyadan kiyin dämdeuşterdi jartı şay kaşıkka deyin arttıruğa boladı. Küyükten, kurkuma, bal jäne aloya şırınnan kalın pasta dayındañız. Alıngan massanı küyükke jağıp bir neşe saatka kaldırıñız. Kural ağırsınuwdı jeñildetedi. Jaranı dezinfekciyalaydı jäne onıñ tez jazılıwına ıkpal etedi. Tamırlardı tazartu üşin bir stakan ıstık suğa bir kaşık bal, bir şımşımdan kurkuma men kara buruş kosıñız. Olardı aralastırıñız jäne taŋerten aş qarınğa jılı küyinde içip otırıñız. Bal men kurkuma qospasının qarsı körsetkişteri. Jalpı alganda qospa ziyansız degenmen jükti jäne bala emzetin äyelderge, sondayaq 2 jaşqa deyinki balalarga qoldanuğa keñes berilmeydi. Kant diabetine karşı där-därmeklerdi kabıldaytın adamlar qospanı kabıldaudan bas tartuu kerek. Sonmen qatar kandı suyultuğa ıkpal etetin därler işkende. Bürektiñ jedel jetkiliksizdigi, kışkıldığı joğarı gastrit siyaqtı derttердиñ asqınuu satısında asqazan jarası, gepatit, öt tas auruu, jeket özümsizdik, alergiya, gemofilia, sondayaq bawır auruunun ötkir kezeñinde qospanı koldanuğa keñes berilmeydi. Bol aurular kezinde altın qospanı koldanu kauptı bolu mümkün. Baska jağdaylarda altın qospanı koldanu tek kana öz paydasın beredi. Kürmetli kürülmender, osmen bugünkü şıgarlım ayaqtaldı. Rolikti sonuna deyin körgenderge, sondayaq arnağa tirkelgenderge erekşe alğıs bildiremiz. Bol beyneni dostlarınızben, jäne jaqındarınızben bölsiñizder. Her qaşan eñ paydalı närselerden xabardar bolu üşin arnamızdan alıstamañızdar. Ardaqtı Kazak halkım, bärimiz bir bolıp Kazak arnasını damıtuğa sübeli üles qosayıq. Sizben birge bolğan densaulıqqa paydalar nası? Kelesi kezeskenşe aman, sau bolıñızdar.